Казахи добрый народ деп көп естиміз. Әртүрлі осы соңғы 70, 80, 90 жыл бізге қойылған эпитет сол: казахи добрый народ. Сөйтіп көтімізге көпшік қойып, басымызға мініп алған қазағымыз да бар әлі күнге шейін жүрген. Біз сондай сорлы халықпыз ғой, біз момынбыз ғой, біз ақ көңілміз ғой деп. Ө, қазағым, біз ондай болсақ, мынандай жерге қалай ие болып қалатын едік? Әлі күнге шейін айырылып қалған жерлерді қоспай, қазіргі мемлекет шекарасын санағанда, оның ішіне сиып кеткен жеріміз жер шарында тоғызыншы орда, көлемі тоғызыншы орындамыз. Ондай добрый, момын, сорлы болсақ, баяғыда айырылып қалмаймыз ба? Ғасырдан ғасырға, мыңдаған жыл аттан түспей, қолдан қару тастамай, осы жерге ие болып, сақтап, қорғап, ата бабамыздан қалған жерге қожайын болып, мемлекет болып, егеменді отырмыз. Ондай добрый, момын болсақ, баяғыда айырылып қалып, бір кішкентай алақандай жерге сиып кетпейміз ба? Өзіміз санаулы халықпыз. Қазақ әлі күнге шейін аз. Бұрында көп болған жоқпыз. Ежелгі заманда, 2000 жыл бұрын бірсыпыра халық қалай болдық, тура солай әлі келе жатырмыз. Санымыз не өспейді, не азаймайды. Ондай добрый болсақ, бір жеріміз 600 шақырым ұзындығы былай, 200 шақырым көлденесі былай, Грузия сияқты отырмаймыз ба? Кавказ халықтарының көбісі алақандай жерде сыйып отыр ғой. Саны бізден аз емес, көп болмаса. Жеріміз жердің түбінде емес, шөлді бір Сахар құмы емес, тура континенттің ортасы, империялардың арасында қазақ осындай жерге ие болып, сақтап қалған. Ондай момын, ақ көңіл, бейшара, сорлы, добрый халық болсақ, біз оны сақтаймыз ба? Жоқ. Ата бабаларымыз қасқыр болған, біз соны ұмытпайық, қазағым. Казахи добрый народ, казахи добрый народ деген ол да Кеңес Одағының, Ресей патшалығының әкімшілігінің өткізген саясаты. Бізге сөйтіп насихаттап, бізді әбден рухымызды алып тастаған. Казахи добрый народ деп оны естігенде жыным келеді менің. Казахи добрый народ ол бір бірімізге добрый мыз. Қазақ қазаққа добрый, қазақ қазаққа ақ көңіл. Қазақ қазақпен кездескенде момын болайық, басқаларына жем болмай, жем болмай.